Түркістан облысы Отырар ауданының шаруалары егістігін суаратын су таппай жүр. Аудандағы 5 ауылдың диқандары жаз басталғалы тамшы су көрмеген алқаптар бар деп шырпыр. Мәселен, Талапты ауылындағы 220 гектар алқап бүгінде қурауға шақ. Егінді бірер күнде суарып үлгермесек, кемі 200 миллион теңге шығынға батамыз деп шырылдайды шаруалар. Мына канардың бойында 200 гектар жер бар. Су ішпегені қанша оның қауындары қалды, жүгерісі қалды. Қазір енді соғыстан кез келді. Әлі шашақтан шығарған жоқ. 20 миллион кредит алғам. Бала шағам аузын жырып. Өзбекстаннан өзбектер диқан әкеп егіп жатыр. Көктемде бізге әкімшіліктен тапсырма жер егіңдер. Екпесең жеріңді ақ қояды. Егсең міне каналда су жоқ. Міне мына жүгеріні қазір егілгені 60 күн болды. Бұның бойы қазір 1,5 метр болу керек. Қазір мынау 1,5 метр ақ болып тұр. Шаруалар ерте көктемде қасушар мекемесінің жергілікті өкілдерімен келісім жасасқандарын айтады. Судың ақысында алдын ала төлеп қойғанбыз, тіпті каналдан су тартатын құрылғыға дейін орнатқанмен бос әурешілік болды десті. Ал қасушар мекемесінің өкілі қолдан келер амал жоқ деп отыр. Шаулдыр массиві дейді осы жерді. Шаулдыр массивінде 12-13 мың гектар жер бар. Ал оған маған 12-13 секундына литр су келіп тұру керек менің территорияма дейін. Мен осы мәселе 4-5 жылдан бері екі есеге аз. Ол неліктен арыс өзенінде су жоқ. Сала жауаптылары тілшілердің араласуынан соң алқаптарға су жіберуге уәде етті. Бірақ оның өзі 10 шақты күнге ғана.